ақыл қылар жылқылап, апшысын жердің қуыры баранын аспан ашқандай, ақ бұлттан қылшық суырып, алапат күшпен шашқандай. Мұнай жансыз сығылды, күртікке кеткен көміліп, мұржадан шыққан түтінді жатырма жалмай желіліп, түтектен түкте көрінбес, үйшікте жатыр ит бұғып, үйдегі бала көз ілмес, көңілін көп ой көп тығып. Төсекте қолы салбырап, қорылдап жатыр әкесі, жабағы мұрты жалбырап, бораннан келген бет осы. Баланың жайын еске алып, көршілер күнде келіп тұр. Жылытып үйін пеш жағып, уақытылы тамақ беріп жүр. Басқалар жуып киімін күтімін алған баланың, еденін сүртіп үйінін қарасып қояр сабағын. Қаршадай болған жетімек өзегін өртер наламын, шөлдейді шерлі күгірек мейіріміне ананың. Әкесі болса күнде мас, қалғалы қашан жұмыстан, ақылды ешбір тыңдамас. Достармен түгел ұрысқан, қызбап кейде сорлым деп, құшақта бұлын жылайды, арақты енді қойдым деп, төсекке барып құлайды. Әкесін сонда бас салып, кемсеңдеп ерінің тістеліп, көзінен ыстық жас тамып, жалынар папау өшпедеп. Тізесін құшып диванда, бір кезде баламызға да білмейтін сынды тұрмалдай, тағдырдың ащы тұздығы. Гүлдеп боран далада, көшені қармен көмедай, түсінде бала қаладай, зырлатып коньки тебеді. Интернат айдың жап-жарық, көп адам бұл жүр ішінде, анасы бұған таңғалып, қарап тұр екен түсінде. Жанары қандай жанары, мейірім тұнған шүгілдеп, баласын келіп сүйеді, бармын ғой жаным шүгірдеп. Бетіне бетін тақаптым, бала айтып енді кетпе деп, сабақтан кеше екі апсын, өзіне қалдым өкпелеп. Кетемін болды қош аман, анасы ғайып жоғалды, кетпеші мамау бес алам, кемсеңдеп бала оянды. Жуыпты бетін күз жазы, ойында ана елесі, сеңіпті басып болмашы, тоңазып қаптай денесі. Әзерде басып солығын, әйнектен тысқа қарады. Аспанда нұрсыз өлі күн еңкейіп түсіп барады. Бәсендеп боран тынысы борайды жерді бауырлап. Әкесі тұрды тұрысып, қабақтай басын ауырлап. Естілді сырттан ысқырып, отыр бұлнағып жөнелмей, ойнап жүр бәрі көшеде, бұрқасынды да елемей. Достарым жүр ғой далада, отырған шүйде қамалып, кетем деп ертең қалаға, айтайын да бір жаңалық. Киінбек еді отыр деп, әкесі тыйып тастады, салып қой пешке отын деп, қалдасын қармай бастады. Киім жоқ, бесік тиын жоқ, бір кезде болған әрине, үйде де ешбір бұйым жоқ, араққа салған бәрінде. Сатылған қой мен сиыры
қазір біремге. Ойында шөлмек күліп тұр ғашығындай боп ең қымбат. Шытырлап басы сынып тұр, шағады миы солқылдап. Қалтасын қайта сілкеді, қазына тауып алардай, көзімен үйді түндеді. Сататын нәрсе таба алмай, сілеркей сарсаң күйіммен, шөліркей аңсап қимасын. Қолтықтай шықты үйінен, ұлының қара пимасын. Жалын үштінмен тіл қата, жанында ұл жүр айналып. Пимам ғой менің бұл папау, барасын оны қайдалып. Ызалы жүзі ызғар боп, әкесі кетшей деседі. Баласы пимам, пимам деп біргере шықты көшеге. Жабысты жолын кес-кестеп, көз жасы тарам-тарам боп. Пимамды папау тастап кет, оқуға қалай барам деп. Пимамды қалдыр папалап, баласы қалмай жүгірдай. Шарт етіп шойын шапалап, омбылап қарға жығылды. Қанғандай содан майызы, әкесі ұзап барады. Қанды қар болып ауызы, соныңнан ұлы қалады. Артында ұлы қалады. Кеткеннен үйіне әке емделіп, есікте құлып жоқ бенде, ашыт жүр жалғыз сенделіп. Есікке жетті ентелеп, жинаған жандай бұл есін. Ит қана келіп еркелеп, қарсы алды жалғыз иесін. Қаңырап жатқан тұрағы, абдырап сасқан күйінде, бараса қолын сұрайды көршінің кіріп үйіне. Көршіден саума, ұлымды ұлың қалада, интернаттама ол сонда, жатыр ғой ауруханада. Науқаспа қалай қай уақыттан, айтады суық шалды деп, боранда білем көп жатқан. Сау түкте болған жоқ, жығылып жатқан жерінен балалар тауып алыпты. Жақында ғана барып ем, бер қарап беті қалыптай. Қорқатын түк жоқ, бәрі де ойдағыдай боп бітеді. Өзіңді күнде күтеді ай, қарамай жатып әліне. Аты бол неге, танымай мәлде келдігім. Қарады өңі қуарып, келдің бе папау деп бала. Жатқаның оның қуанып, жанары айтты тек қана. Бармысың балам жанымай, соныңа назар салмастан. Жылатып кеткен қарамай, әкеңді кешір ал жасқан. Қалайсың, жақсы болдың ба, естідім суық тиді деп. Келдім ғой жер боп мен мұндай, кешір деп ұлын сүйдігіп. Сонан соң сасып күйбеңдеп, суырып сәлем сауқатын. Шығарды мұнау үйден деп, әкелген асын ауқатын. Сыйлығы да бар әкеңнің, шыққанда өзің кисін деп. Жап жаңа пима әкелдім, аяғын тоңбай жүрсін деп. Бұрқырап боран борасын,
тонбайсың енді сен әсте. Қарашы жаным, қарашай, тамаша пимай емес пе? Жөтелден сонда қиналып, қолыммен баса өкпені. Баласы енді пиманын қажеті маған жоқ деді. Не дейсің, не деп құлынның бойынан қайрат әлгедей. Ақ көрпесін ұлының үстінен жұлып алды әке. Қараса кеште баяғы пиманы сатыван тұрған, үсіген екі аяғай кесілген екен балтырдан. Әқұрды әке қиналып, қолынан сусып жабылғы, көмірдей қара пимаға, ақ қардай аппақ жамылғы, сәл ғана тершіп шекесі, баласы жатыр қалжырап, еңіреген мен әкесі. Босағанда жоқ ол бірақ, көзіне қалған мұңайып, есейген ойлы пішінді, папа деп әрең жымайып, қойдың ба дедай үшуді. Әйнектен сәуле бөлшек боп, әкенің түсті басына, бұл әлде оның сол сәтте ағарып кеткен шашыма. Ағарып кеткен шашы